облыс әкімі жұмыс сапарымен Денисов ауданына барды. Осы орайда өлкедегі ілгерілеп жатқан ілкімді істермен танысты. Бүгінде аудан әлеуеті күннен күнге артып келеді. Елді мекенде орналасқан бірқатар ауылды сапалы ауыз сумен қамту мәселесі толық шешілмек. Жарықтандыру, абаттандыру, жол жөндеу, интернетпен қамту жұмыстары да жоспарға сай орындалу үстінде. Бұл өңірде 17 ауыл көгілдір отын игілігін көріп отыр. Заят Аршалы ауылдарына газ тарту желілерін орнату үшін 816 миллион теңге бағыттаған. Аталған екі жоба іске асса, ауданда газдандыру көрсеткісі 71%-дан артпақ. Ал ауыл шаруашылығының есепті кезеңдегі табысы 3 миллиард теңгеге жуық. Ауыл аманаты. Соңғы жылдары аудандағы маңызды бағыттарға айрықша назар аударудамыз. Есептік кезең бойынша ауыл шаруашылықтың табысы 2,18 миллиард теңгеге тең. 127 миллион теңгеге ауыл аманаты бағдарламасы аясында өтінім құжаттары дайындалған болатын. Өтінімдердің басым бөлігі жылқы шаруашылығымен айналысқысы келетін кәсіпкерлер тарапынан ұсынылып отыр. Жыл басынан бері көптеген ірілі ұсақты кәсіпорын ашылды. Сондай-ақ тұрғындарға арнап бірнеше ауылда жұмыс орындары құрылды. Аталған бағыттағы жұмыстар жылдан жылға өсе береді. Аудандағы барлық салада даму қарқыны байқалады. Бизнестің әлеуметтік жауапкершілігі аясында әкімдік пен кәсіпкерлер арасында 720 миллион теңгеге 155 меморандум жасалған. Оның 220 миллион теңгесін осы жылы игеру көзделген. Бірнеше ауылдық округтерде тұрғын үйлер салынады. Спорт алаңдары құрылып, саябақтар пайда болады. Сондай-ақ жөндеу қалыпқа келтіру жұмыстары жүргізіледі. Ауыл шаруашылығы саласы президент өз жолдауында ауыл шаруашылығын дамытудың маңыздылығын бірнеше рет айтып жүр. Сондықтан қаржыландыру мәселеге едәуір көңіл бөлінген. Мінекей осы слайдта да көріп отырсыздар. Биылдың өзінде 160 миллиард көлемінде сол ауыл шаруашылығы саласына бөлініп жатыр. Жарты жылдың қорытындысы бойынша 90 миллиард теңгеге өнім шығарылды. Былтырғы жылмен салыстырсақ бұл 106%-ке көп. Осы жылы ауылдарды абаттандыру және дамытуға 100 миллиард теңге бөлінді. Бұл өткен жылмен салыстырғанда айтарлықтай артық сома. 21 миллиард теңге ауылдарды сумен қамту бағытындағы 91 жобаны іске асыру үшін бөлінді. Жыл соңына дейін 15 ауыл орталықтандырған су жүйесіне қосылады. 36 ауылға су тазарту және су тазарту пункттері орнатылады. 6 ауылда су сапасы қайта жақсартылады. 2026 жылға дейін облыстың барлық елді мекені 4G интернетімен 100% қамтамасыз етіледі. Бейбіт Нұрмұханов, Диар Ахметжан, Қостанай телеарнасы.